Махамбет ауданында төрттілікке екпе жұмыстары жүріп жатыр. Малдәрігерлері вакцинацияны талап бойынша жылына 2 рет жүргізеді. Жұмыстар республикалық бюджет есебінен бекітілген жоспарға сәйкес атқарылады. Толығырақ келесі сюжетте. Есбол ауылдық округінде мал шаруашылығын дамытып, ата кәсіпті жалғастырып келе жатқан Төленбай Аманбаев құрған шаруа қожалықта төрттілікті түрлі аурулардан алдын алу шаралары басты орында. Ауыл шаруашылығы жануарларының аса қауіпті жұқпалы ауруларға қарсы екпе егу, қан алу, ірі қараларға сырға салу жұмыстарын Махамбет аудандық ветеринариялық станциясының ветеринарлары жүргізуде. Күзде бір жаятын әлгі қаратқа жай бір шығаратын нелер болатын еді. Жылқы далада да сиырлар шыға алмайды. Сондықтан қолға ұстаймыз. Енді қолға ұстағаннан кейін қиындықтар болады. Сондықтан бәріне төзіп сондай жағдайларда жұмыс жасап жатырмыз. Енді мынау аудан ветеринарный станциясының басшыларына рахмет. Осындай мезгілде малды таңбалап қарасанға қазір егіп жатыр, кішкентайларын, үлкендерін жаңа қан алып жатыр. Сондай қызметтер жасап жатыр. Енді ол жылқыға да бәріне де сондай жұмыстар жасалып жатыр. Мал ауруларын анықтау әртүрлі тәсіл арқылы жүргізіледі. Оны анықтаудағы басты мақсат малда болатын аурудың адамға жұғуының алдын алу. Бұл жұмыстар Бақсай ауылдық округінде де тынымсыз жүруде. Бруцеллездің мал төлдеу науқанында адамға да қауіпті екенін ескерген жергілікті ветеринар мамандар төрттілікті түрлі аурулардан алдын алу шараларын жүргізді. 200 бастай сиырымыз бар, 100 бастай түйеміз бар, 200 бастай жылқымыз бар. Жылда көктемде күзде ауылдың дәрігерлері келіп обработка жасайды. Сол үкіметтің көмегі субсидия шөп сатып аламыз көршілес Орал қаласынан. Төрттілікке аусыл қарасан ауруларына екпе егіліп бруцеллезге қарсы қан сынамасын алу және диагностикалық тексеру жұмыстары жүйелі түрде жүруде. Соның арқасында соңғы 3-4 жылда ауылдық округте жұқпалы аурудың белгісі анықталмаған. Соңғы 3-4 жылда мына жұқпалы аурулардың белгісі байқалған жоқ. Енді мына ауыл шаруашылық малдарын бруцеллез ауруына қарсы қан алынып тексеріледі. Қазіргі кезеңде сол сезонный өзінің жаңағы серологиялық қан алу егіс жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейік, Қазақстан Республикасы ветеринария туралы заңының 32-ші бабының талаптарына сәйкес үй жануарларының барлығы бірдейлендірілуі тиіс және дерекқор базасына енуі қажет. Осы заң талаптарының сақталуы халық арасында аса қауіпті жұқпалы індеттердің таралуын болдырмауға және мал ұрлығының алдын алуға тосқауыл қойылады. Қазбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.